Екінші стол. Қаяқта екінші стол? Екінші стол. Екінші стол. Аға, аға бар ма ортада? Қасыңыздағы апаны жіберіңізші. Апа бар ма деп қояды. Махмуд ағамыз. Қошемет ұрып қойыңыздар Махмуд ағамызға. Махмуд аға, 150 мың теңге ақша, 100 мың теңгесін қалтаңызға салып, 50 мың теңгесін бауырым тойында ойнатып жіберемін десеңіз, әдемі кетеді. Ал 150 мыңды алып кетемін десеңіз, онда ол да болады негізі, ешкім ренжімейді. Қимай тұр кәдімгідей, маңдай термен тапқан адам ұқсап. 50 мыңды ойнатамын дейді ағам. Ойнатасыз ғой аға? Жоқ, ренжісеңіз бере саламын. Реніш. 100 мың сіздікі аға. Отырыңыз. Тақия қайда? Тақия қайда? Тез бер, тақия бер. Қазір ағам міне подаркасымен қосып берейік. Аға. Ағам. Рахмет. 50 мыңды ойнатып жібереміз. Махмуд аға, келіңізші. Келіңіз. Өзіңіз алып жіберіңіз, сосын ер тоқым, сосын бас жүлде кілт. Ал. Біреуін алыңыз. Ойбай, 50 мың теңге ақша ойнатылып жатыр. Шүкірі. Ойбай, ішіне бүктеліп қалғанды алыпсыз. Бұйырған. Қай столдансыз? А? Екінші. Келіншегіңіздің аты кім? Ардақ. Риза болып тұрмын ғой, потолок па? Бұйырған қашпай ма? Екінші стол Ардақ! Болды, болды, отырыңыздар. Все, болды, ойнату. Күйеуім мен әйелімін. Екеуміз бір үйден алып бара жатырмыз. Жеңіс қой, жеңіс, жеңіс қой. Бұйырған ғой, апа. Неге Олимптен сөйтіп шықпайды? ПСЖ қадаса, артынан Реал кеп сені тұңғиыққа тығады малдар. Ер тоқым ойнатайықшы. Мен ше білгендей сұраппын ғой, күйеуің аты кім деп ше. Әйелің аты кім десем, Ардақ деген кезде шошып кеттім. Еще ішінде бүктеліп жатқанын алды ғой. Мама. Ер тоқым, 5-ші стол деп шақыра салсаң, келіңіздер, айналдырайық. Ау, не? Ал, Мәриям қызымыздың қолымен аламыз Ботақан. Үй, жаным, біраз адамның бағын жағып жатқан. Міне, бұл да бүктелгенін алды. Ей, кетті. Бинго 4-ші столдан 2-ші столға ауысып кетті. Бөрібай! Бөрібай ағамызға. А, жоқ, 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 жоқ. Ойнайды, ойнайды. Бөрібай аға, құтты болсын. Үйде ат бар ма еді? Болады ғой. Ел таппай жоқ дейсің ғой, міне Бөрібай. Кілт, машинаның кілті бас жүлде, бүгінгі тойдағы ана автокөліктің кілті. Кәдімгі машинаны жөндейтін кілттер анау кәдімгі, сіздер кәдімгі машина береді деп не қылмаңыздар. Кім алса ол алсын, маған бәрібір. Екінші столдан неге маған десең қайтадан Бөрібай алмайды. Келіңіздер. Красавица. Қаяқта красавица? Мама, машинаның кілтін алып бер жаңыз. Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, қошемет ұрып қойыңыздар. Бүгінгі тойдың ең патологы Махмуд ағамыз бен Ардақ апайымыз болды ғой. Бүкіл ақшаны айналдырып айналдырып үйіне тығып жіберу деген. Кім тізіп жатсыз, апа? А, бір араластырып отыр. Ойбай, андай бір кілт қой, әшейін. На, соны. Айбол. Жоқ, стол жазылмаған. Стол мынау сенің жазуың ба, почерк сенікі ма? Әкел, кілтті әкел. Сендер ешқайсысын жазбасыңдар. Жаным, мына кілтің құтты болсын. 15 мың теңгелік кілтің. Данияр кім болады саған? Досым. Ағам. Ағаң тойына 50 мың тығып жібермейсің. Қатыгез. Все, болды. Рахмет. Енді мәні қашып бара жатыр. Рахмет. Көк тиын пайдасы жоқ маған. Бағана айтқанмын, ей, 150 мың ұтып алған адам, ма 10 мың Қанатжан деп бер дегенмін, оны кімнің?